Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Теміртау қаласында Линде Газ Қазақстан компаниясының ауа бөлгіш екінші блогының құрылысы бойынша жұмыстар іске қосылды. Бүгін Қазақстан мен Германия арасындағы әріптестік аясында бой көтергелі отырған ірі ошақтың іргетасына капсула салынды. Қарағандыда үздік бизнес жобалардың авторларын анықтайтын комиссия өз жұмысын бастады. Биылғы жылы ауылдық жерлерде жастар кәсіпкерлігін қолдау және дамыту үшін бөлінген облыс әкімінің гранттарына 30-ға жуық адам өтініш білдірген. Тәжікстанның Худжанд қаласында Соғыт 2018 халықаралық сауда жәрмеңкесі өтті. 5-ші мәрте ұйымдастырылған шараға Ресей, Біріккен Араб Әмірліктері, Германия, Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан мен Оңтүстік Корея мемлекеттерінің өкілдері атсалысты. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Қарағанды облысының тұрғындарына Астананың 20 жылдығына орай аймағымыздың елордаға жасаған сыйы үшін алғыс білдірді. Алғыс хатта құрметті Ерлан Жақанұлы, сізді және бүкіл Қарағанды облысының жұртшылығын Астананың 20 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Тәуелсіз Қазақстанның символы саналатын бас қаламыздың айтулы мерейтойы барша қазақстандықтарға ортақ қуаныш. Сарыарқа төсіне қазан қаққан еңселі елорданы тұрғызуға бүкіл халқымыз жұмыла атсалысты. Өңірлердің Астанаға тартуы жоба аясында Қарағанды облысы да елордаға ерекше сый жасады. Еліміз үшін қазақ еліне мұналғыз монументінің тарихи маңызы зор. Бұл монумент біздің елге күштеп көшірген халықтардың қасіретті өмірінен сыр шертіп, қазақтардың дархандығы мен адамгершілігін, көп ұлтты қоғамымыздың достығы мен бірлігін бейнелейді. Елорданың ботаникалық бағындағы қарағандылықтар салған Ұлытау аллеясы қаланың сәнін келтіріп, тұрғындардың сүйікті демалыс орнына айналатын болады. Астананы көркейтуге зор үлес қосқан сізге және өңір тұрғындарына шынайы ризашылығымды білдіремін. Сіздерге зор денсаулық, бақ, береке тілеймін деп жазылған. Қарағанды облысында егіс алқаптарының картасы жасалды. Шара аясында егістік жерлердің пайдалануын, егін егуге қанша жанар жағармай жұмсалатыны және қажетті егістік материалдарын нақты есебін шығаруға болады. Аталмыш мәселе жайында облыс әкімдігіндегі аппарат жиында ауыл шаруашылық басқармасының басшысы Сағынжан Апақашев баяндап берді. Алқаптардың электрондық картасы әр шаруа қожалықтардың шекаралары мен сипаттамалары бойынша мәліметтерді кешен жүйелеуге мүмкіндік береді. Олар осы жылдың ақпан айында құрыла бастаған. Атап айтқанда 8 аудан мен 5 қалада жұмыстар толықтай аяқталды. Көрсетілетін барлық мемлекеттік көмекті құзырлы органдар электронды карта арқылы тексере алады. Бүгінгі таңда жалпы ауданы 1 208 200 гектарды құрайтын 9.6 алқаптың картасы дайын. Электронды карталардың көмегімен егістікке жарамды жерлердің тиімді пайдалануы, жанар жағармайдың үнемді шығындалуы бақыланады. Сондай-ақ егін егу айналымын жоспарлап, тыңайтқыштардың дәл мөлшерін есептеуге де мүмкіндік мол. Келешекте Минагро кезет порталында егістік жұмыстарына арналған дизельдік отынды электронды түрде таратуға жағдай жасалады. Алдағы уақытта шаруаларға мемлекеттік қызмет электронды түрде көрсетіледі. Алғаш рет портал арқылы сату, сатып алу келісім шарты, субсидияларға өтінімдерді рәсімдеу онлайн режимінде өткізілмек. Жаңа жоба бойынша өткен жылы ғарыштан жасалған фотосуреттердің көмегімен егіс алқаптарының көлеміне қарап, алқаптарға жанармай биыл әділ бөлініп таратылады. Облыстық ауыл шаруашылық басқармасы жетекшісінің айтуынша, ауыл шаруашылық өнімдерін өндірушілер әкімдік және операторлар арасындағы тікелей байланыс жоят. Электронды карталарда алқаптардың мәліметтері, мемлекеттік қызметтерді көрсету және нақты жер шаруашылығымен айналысу элементтері енгізіледі. Болашақта аймағымыздағы мал жайылымдарының да электронды картасын құру жоспарланып отыр. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Теміртау қаласында Линде Газ Қазақстан компаниясының ауа бөлгіш екінші блогының құрылысы бойынша жұмыстар іске қосылды. Бүгін Қазақстан мен Германия арасындағы әріптестік аясында бой көтергелі отырған әрі ошақтың іргетасына капсула салынды. Салтанатты рәсімге облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаров қатысты. И я думаю, что такие моменты нужно сопровождать овациями, друзья.
Болашаққа жолданған бұл капсула тағы бір өндірісті газ өндіретін жобаның жүзеге асуының дәлелі. Жана ауа бөлгіш блок, шойын, болат және металл илег өндірісі кезінде қара металлургияда пайдаланылатын оттегі, азот және аргонды өндіру үшін қажетті жабдық болып табылады. Инвестиция құны шамамен 70 миллион евроны құрайды. Қарағанды облыс әкімінің орынбасары Алмаз Айдаров аталмыш жоба бүкіл өңір үшін маңызды екенін атап өтті. Очень большие инвестиции, 70 миллионов евро, причем... Жаңа зауыт инвестициясының құны 70 миллион евроны құрайды. Бұл ешқандайда қарызға алынған ақша емес, таза шетелдік инвестиция. Сондай-ақ жаңа технологиялар, жаңа инженерлік шешімдер, Линдегаз және Арсолар Миттал Теміртау компанияларына құрылыстың табысты аяқталуын тілеймін. Келер жылдың соңына қарай өндірістік газ шығаратын зауыт өз жұмысын бастайды деген сенімдемін. Өндірісті газ өндіретін кешен құрылысы бұл шетелден тікелей инвестиция тартудың және қазақстандық үлесті арттырудың айқын мысалы. Екінші жобаны жүзеге асыру құрылғының жұмысы барысында олқылық қаупін бәсендету барлық металлургиялық цикл жұмысының сенімділігін арттыруға және техникалық газдың өзіндік бағасын төмендетуге мүмкіндік береді. Өндірушілер бұл экологиялық таза өндіріс екенін айтады. У нас долгосрочный уже Кремс трансұлттық компаниясы бұған дейін де теміртаулық металлургтермен қарым-қатынас орнатқан. 2013 жылы Линде компаниясы алғашқы ауа бөлгіш блокты іске қосқан болатын. Біз бұл барлық металлургиялық цикл жұмысының сенімділігін арттыруға және техникалық газдың өзіндік бағасын төмендетуге мүмкіндік береді және экологиялық таза өндіріс екенін сеніммен айта аламын. Аталмыш жоба 2019 жылдың соңына қарай іске қосылады деп жоспарланып отыр. Өнім ішкі нарыққа шығып, жақын шетелдерге экспортталады. Атап айтсақ, Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан және Әзірбайжан. Салтанатты рәсімнің соңында облыс әкімінің орынбасары Алмаз Айдаров теміртаулықтарды алда келе жатқан металлургтер күнімен құттықтауды да ұмытпады. Айжарқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертен біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қарағандыда үздік бизнес жобалардың авторларын анықтайтын комиссия өз жұмысын бастады. Биылғы жылы ауылдық жерлерде жастар кәсіпкерлігін қолдау және дамыту үшін бөлінген облыс әкімінің гранттарына 30-ға жуық адам өтініш білдірген. Жобалар облыстың алғашқы коворкинг орталығында қорғалды. Облыс әкімінің грантына 28 үміткердің бірі Бақтияр Жанбырбаев, жас жігіт, Атамекен кәсіпкерлер палатасы, мәслихат депутаттары, кәсіпкерлер ассоциациясы, жастар ісі жөніндегі кеңестің және акционерлік қоғам өкілдерінен құралған арнайы комиссия алдында өз бизнес жобасын қорғап шықты. Бақтиярдың Бұқар Жырау ауданында тігін шеберханасы бар. Ол жерде киім үлгісінің барлық түрі тігіледі. Жас кәсіпкер өзінің шеберханасын кеңейту және жаңа жабдықтарды сатып алу үшін 1 миллион теңге құрайтын гранты жеңіп алғысы келеді. Ескілеу болып тұрды. Біз ашқан кезде ақырында бұл азақ, әжептәуір ақша тұрады. Содан кейін жаңарту керек. Бұқар Жырау ауданы ғана емес, басқа да аудандармен жұмыс істейміз. Жаңа киіз үй деген әртүрлі заказдар болған соң жобада бір жер алып үлкен цех ашатын жоба бар. Ол келешекте осы жылы жер мәселені шешілді, келесі жылы құрылысын бастайын деп ойлаймын. Облыс әкімінің жыл сайынғы гранты ауылдық жерлерде жастар кәсіпкерлігін дамыту және қолдау үшін бөлінеді. Жоба қатысушылары тек екі өлшемге сай келсе болғаны. Олар 29 жастан аспауы керек және жоспарланған бизнес ауылдық жерлерде орналасуы тиіс. 10 жыл бұрын грант мөлшері айтарлықтай аз болған, ал биылғы жылы 10 жас кәсіпкерге 1 миллион теңге бөлуге дайын. Өз кезегінде грант иелері жұмыспен қамту органдарында тіркелген бір жұмыссыз азаматты жұмыс орналастыруға жет. Ұйымдастырушылардың айтуынша жобалардың барлығы бірегей әрі өте көп.
Все-таки интересно, чтобы в сельских районах... Ауылды елді мекендерде шағын бизнестердің дамығаны жақсы, уақыт бір орында тұрмайды. Сондықтан ауылды жерлерде де қаладағы сияқты шаштараз, компьютер курстары, ағылшын тілін оқыту сынды мекемелер болуы тиіс. Кейбір нәрселер үшін қалаға келіп те керек емес. Қазір бұл салалар ауылда да даму үстінде. Және бұл да бір үлкен жетістік. 2005 жылдан бастап 2017 жылға дейін ауылдық жерлерде жастар кәсіпкерлігін қолдауға бар жоғы 168 грант бөлінген. Биылғы жылы облыс әкімінің грантын алуға 28 адам ниет білдірген. Ағымдағы жылдың 18 шілдесінде Ботақара кентінде өтетін ауыл жастар форумы аясында үздік бизнес жобаларын авторларына гранттар тапсырылатын болады. Ажырқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тәжікстанның Худжанд қаласында Соғыт 2018 халықаралық сауда жәрменкесі өтті. 5-ші мәрте ұйымдастырылған шараға Ресей, Біріккен Араб Әмірліктері, Германия, Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан мен Оңтүстік Корея мемлекеттерінің өкілдері атсалысты. Жәрменке жұмыс жасаған 2 күн бойы сауда инвестициялық форум аймақтың туризм бағытындағы мүмкіндіктерін көрсететін көрме мен стартап жобаларын байқау ұйымдастырылды. Сырдария мен Зарапшан өзендерінің жағалауында орналасқан көне шаһарда өткен жәрменке жайында толығырақ келесі сюжетте. Хуш омадет, яғни қош келдіңіз деп құшақ жайған Тәжікстан халқы бүгінгі күні кез келген қонаққа қуанышты. Себебі бұл мемлекетте биылғы жыл туризм және халық қолөнері жылы деп белгіленген. Сондықтан шырайлы табиғаты мен тарихи орындарын шетелдіктерге көрсетіп таныстыруға кез келген тұрғын құмартып ақ тұр. Ел астанасы Душанбеден кейінге еңірі қала саналатын Худжанд шаһары осымен 5-ші мәрте Соғыт 2018 халықаралық сауда жәрменкесін ұйымдастырып отыр. Биылғы бас қосуға Тәжікстанның барлық аймақтарымен қатар Ресей, Қазақстан, Беларусь, Өзбекстан, Қырғызстан және Қытай мемлекеттерінен 320-ға жуық компания қатысуға келген. Жәрменкенің ашылу салтанатында сөз сөйлеген Соғыт облысының төрағасы Раджаббой Ахмадзода егемендік алғаннан кейін қиын күндерді бастан өткерген тәжік ағайынның енді ғана есін жиып келе жатқандығын тілге тиек етті. Бүгінде Соғыт облысы жылдам дамып келе жатқан көпұлтты аймақ саналады. Өңірде 2 миллион 600 мың астам тұрғын өмір сүреді. Соңғы жылдары облыс аграрлық өндірістік аймақтан өндірістік аграрлық аймаққа айналды. Соғыт мүмкіндіктер алқабы. Бұл жергілікті халықтың бүгінгі ұраны. Иә, шынымен де жерге таяқ қақсан, талға айналатын берекелі өлкенің халқы негізінен жеміс-жидек пен көкөніс өсірумен айналысады. Осы елдің өрігі мен анары, шабдалысы мен қауын-қарбызы шекарасып, шетелдерде сатылады. Дегенмен мұнда өндіріс ошақтары да бар. Мәселен, дәл осы жәрменкеге қатысушы Кавре Кайраккума компаниясы Тәжікстандағы ең ірі кәсіпорындардың бірі саналады. 60 жылдық тарихы бар кілем зауыты заман талабына сай модернизация жұмыстарын бастан сәтті өткерген. Нәтижесінде шығаратын өнім түрлері мен сапасы артқан. Мұнда қарапайым халыққа қолжетімді бағадағы кілемдермен қатар араб шейхтарының арнай тапсырысы бойынша аса қымбат өнім дайындаумен де айналысып келеді. Алдағы жоспарлары Орта Азия нарығында танымалдылыққа ие болу. Наш предприятие обеспечивает біздің мекеме ішкі нарықты өніммен қамтамасыз етіп отыр. Сонымен қатар Тәжікстан мемлекетінен бөлек сырт елдерге де экспортқа шығарамыз. Бүгінгі күні біздің негізгі нарығымыз Қырғызстан Республикасы болып табылады. Бірақ қазіргі таңда Ресей Федерациясы мен Қазақстанмен келіссөздер жүргізілуде. Худжанд қаласындағы көрмеге қатысқан жалғыз қазақстандық өкіл Стандарт IT сектор жауапкершілігі шектеулі серіктестігі компания 2016 жылдан бер инновациялық жаңалықтар мен IT технологияларға сүйеніп қауіпсіздік құралдарын жасаумен айналысып келеді. Өндіріс ошағы Түркістан облысында шоғырланған. Негізінен бейнебақылау камералары, IT турникеттер, кассалық аппараттар мен бағдарламалық өнімдер жасап шығарады. Бүгінде бірнеше білім беру және коммерциялық мекемелермен жұмыс жасап жатқан жігіттер енді көршілес елдердің де нарығына шығуды көздеп отыр. Приехали на Экспо 2018 город Худжанд. Біз Худжанд қаласындағы Экспо 2018 көрмесіне Тәжікстан халқын өзіміздің өнімдерімізбен таныстыру мақсатымен келдік. Нәтиже жаман емес. Алғаш күннің өзінде ақ жергілікті Доро Дармон компаниясымен алдын ала келісім жасастық. Жәрменкеде азық-түлік,
киім-кешек секілді, жеңіл өндіріс өкілдерімен қатар медициналық құрал-жабдық жасаушы, тұрмыстық техникалар құрастырушы ірі компанияларда болды. Шараға өзбекстандық делегация үлкен құраммен және айқын мақсатпен келген. Нәтижесінде көршілес жатқан екі елдің кәсіпкерлері 6 миллион ақш долларына келісім жасасып тарқасты. Бұдан бөлек жәрмеңке жұмысы барысында Соғыт облысы, ресейлік, оңтүстік кореялық компаниялармен өзара ынтымақтастық жөнінде бірнеше меморандумға қол қойды. Жылдан жылға аталмыш жәрмеңкенің атағы абыройы асып келе жатқандығын тілге тиек еткен ұйымдастырушы тарап, келесі жылы қазақстандықтарында үлкен қызығушылығы болатынына сенім білдірді. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тыныштықбек Әбдікәкімұлы ерекше стильде жазатын ақын. Поэзияда философиялық тың ойларымен танылған автордың шығармашылығына орай Абай кітапханасында дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Шараға қаламгердің оқырмандары мен өлең сүйер қауым қатысты. Бүгінде шайырдың «Алақоңыр дүние» атты кітабы мемлекеттік сыйлыққа ұсынылуда. Отырыс барысында ақынның шығармашылығы жайында бейне фильмдер көрсетілді. Дөңгелек үстел ақынның философиялық ойлары қамтылып, мемлекеттік сыйлыққа ұсынылған «Алақоңыр дүние» атты кітабының тақырыбы бойынша өткізілді. Мысалы, ақынның жазу үстелім өлеңінде храмдардан да артық қасиетті орындар бар байқалық. Жазу үстелімнің басында мен өзімнің періште екенімді сезіп қалам, көз жасым ерен жайқалып, ескере бермейтін жайқалық деп өзіне өзі баға береді. Қарағандының бір топ жастары, бір топ оқырмандар осы Тыныштықбек ағамыздың шығармашылығын қолдап, осы мемлекеттік сыйлыққа әбден лайық деген ниетпен, ағамызға қолдау көрсетейік деген ниетпен осындай дөңгелек үстел ұйымдастырған болатынбыз. Ақынның бүгінде 5 кітабы жарық көрген, ал «Қассақ аңқымас» кітабында әлем халықтарына ортақ ежелгі ғарыштық қағидаларды қазақтың ұлттық танымына сай сараптауға тырысқан. Шараны ұйымдастырушылардың пікірінше, Тыныштықбек ақынның шығармалары Жұмекен Нәжімеденовтей терең ойларды қозғайды. Алайда поэзияда өзіндік ерекше қолтаңбасы қалыптасқан. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонынан қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен де қорытындысын аман тұтамын.